Конституция сөзін латын тілінен аударғанда құрылым деген мағына береді. Демек, ел болып құрылу, ұлт болып ұйысудың негізгі тұғыры осы ата заң конституция. Егемен қазақ елінің ең басты құжаты ата заңы әр дәуірде әр қалай дамыды. Ежелден еркін өмір сүріп, дала демократиясын қалыптастырған қазақ қоғамы адам қақы мен бостандығына ерекше көңіл бөлді. Қарақылды қақ жарған әділ билер, аузы дуалы шешендер талай дауды теңдей таразылап, күрмеуі күрделі түйіндерді екі ауыз сөзбен шешіп, бұқараны бітімге келтіргені тарихтан белгілі. Не бітімге келдіңдер? Құнанбай, біз түніп ойып отырып, әбден саршылдық. Басымызды тауға да, тасқа да соқтық. Енді сөздің байламын айтайын. Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы, Тәукенің жеті жарқысы, Әз Тәукенің. Бұған дейін, Әз Тәукеге дейін біздің қоғамдағы көптеген қоғамдық тұрмыстық қатынастар салт-дәстүрмен реттеліп келген. Және Әз Тәукенің заманында бірінші рет билер институты деген қалыптасты. Қазір енді біз айтамыз ғой, бұл қазақта конституция болмаған, анау дейді, мынау дейді. Сол Әз Тәукенің жеті жарғысы осы сол замандағы конституцияның рөлін атқарған. Біздің ата заңымыз бұрыннан болған ғой, дала тәртіптері. Дала тәртіптері мен шариатқа негізделіп жасалған демократиялық көріністерге, демократиялық әрекеттерге бұрыннан көнеден дайындалып келгенін байымдалып, бейімделіп, бірақ соның негізінде бір жұдырықтай жұмылып жүруге бейім халықпыз. Өкінішке орай осы дала тәртіптеріне негізделіп, шариатқа негізделіп қабылданған заңдар жүйесі, Қазақ хандығының Ресей империясының құрамына кіргеннен бастап көп өзгеріске ұшырады. Алғашқы заңдар жинағы Қазақ хандығы кезінде жасалған. Қазақ елі Ресей патшалығының құрамында болған кезде жеке конституция болмады. 1911 жылы қоғам қайраткері Барлыбек Сыртанов Қазақ елінің уставын жазды. 1917 жылы 21 қарашада Қазақ газеті Алаш партиясының бағдарламасын жарыққа шығарады. Бізде қоғамда біздің табиғи және саяси правамыз бар. Табиғи права дегеніміз не ол? Адамның өмір сүруге, меншік иесі болуға және ерікті болуға қақысы бар. Алашорданың негізін қалаушы біздің ағаларымыз осыны ең бірінші құндылық деп көрсеткен. Одан кейін сол конституцияда жазылған тағы да бір менің таң қалғаным, олар жер, су бұл ешқашанда меншік, жеке меншікте болмау керек. Бұл біздің ата-бабаларымыздан қалған мирас, сол себептен де бұлардың бәрі ортақ мүлік деп қарастырған. Айтқан ауылың қайда? Не күндемейсің? Кімді алдағың келеді, иттің баласы? Бұлар ғой шөлден қалсын деп әдейі істеп жүр. Өз жерінде өз адасқан қазақ бола ма екен? Бар деп әкелген құдығың қайда? Жердің асты мен үстіндегі байлық ұлттың төл меншігі болып, халықтың қызметіне жарап, қазақ жерінің әрбір түйір тасы қазақтың өңіріне түйме болып қадалу керек. Алаштықтардың арманы дәл сол уақытта жүзеге аспады. Қызылдар толық билікке келген соң араға 10 жыл салып алғашқы конституция жазылды. Бұл 1926 жыл болатын, бірақ ғұмыры ұзақ болмады. Ақ, қызыл боп дүние екіге бөлінді. 1937 жылдың 26 наурызында Қазақ КСР конституциясы қабылданды. 1978 жылы 20 сәуірде қабылданған Қазақ КСР конституциясы 10 бөлім, 19 тарау және 173 баптан тұрады. Бұл құжат еліміз егемендікке қол жеткізгенге дейін өмір сүрді. ...37 жыл қабылданған конституцияның 14 бабында Қазақстан өзінің егемендік құқықтарын толық сақтай отырып, мемлекеттік билікті дербес жүзеге асырады деп жазылған. Бірақ бұл қағаз жүзінде ғана еді. Артиллерия линия огня! Ә,
Кеңес одағы кезінде қабылданған заңдардың барлығысы одақтың заңынан әрі кеткен жоқ. Унитарлы деген бір анықтама болды. Бұл территория бөлінбейді деген сияқты. Территория тек осы ұлттық мемлекеттің, қазақ мемлекеттің жері деген сияқты. Бірақ бұл жерде екінші бір тенденция басым болды. Бұл шаруашылық жүйесі. Мінекі осы шаруашылық жүйесіне байланысты республиканың жеріне халықтың қолдауынсыз ене беру. Мысалы, былай айтайық, орталық Қазақстан. Керемет, 30-шы жылдар керемет-керемет үлкен-үлкен өнеркәсіп орындары салынды. Ол негізінде қазақ халқына жұмыс істеді ме? Одаққа жұмыс істеді. Осы жерлерден өндірілген шаруашылық қажетті қаттардың барлығысы қазақ халқының мүддесіне бағытталған жоқ. Алаштың баласы бұл жолы ел болмаса, жақын арада өз тізгіні өзінде бөлек мемлекет болар деген Әлихан Бөкейхан арманы араға 70 жыл салып жүзеге асты. Еліміз егемендік алған соң әуелі мемлекеттің тәуелсіздігін білдіретін басты рәміздерін бекітті. Болашақ бағдарын айқындайтын тұңғыш конституциясын қабылдады. Халқымыз айтатында бүгін сәрсенбі сәтті күні егеменді Қазақстанымыздың бір жылдық мерейтойының алдында үлкен іс бастап тұңғыш халқымыздың конституциясын қабылдаған отырмыз. Тағдыр осы қуаныштарымызды көп көрмеген, іске сәтті бастай берейін. Конституциялық заң жүйесін қалыптастыруда ондаған жүздеген жылдар бойы тәжірибе жинақтаған өркениетті елдердің өткен жолын біздің жас мемлекетіміз аса қысқа уақыт ішінде өтуге тура келді. Сондықтан алғашқы конституцияны қабылдаған кезде асығыс шешімдер болған анық. Бұл туралы Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев ғасырлар тоғысында теңбегінде. Еліміздің алғашқы конституциясы 1993 жылы қаңтар айында күшіне енген бойда өзінің кемшіліктерін әлеуметтік, экономикалық және саяси процестерін шын ахуалынан аулақ жатқандығын көрсетті деп жазды. 1993 жылғы конституцияға келетін болсақ, бұл консерваторлық сипаттағы конституция деп айтсам, артық болмайды. Себебі 1993 жылғы қабылданған конституция өтпелі кезеңдегі және тәуелсіз алғаннан кейін бұрынғы кеңестік одағының конституцияның белгілі бір сарыны қалып қалған, жоғарғы кеңестің жартылай шешімімен мақұлданған конституция болды. Ал тәуелсіз Қазақстанның сол кездегі заманына сәйкес мемлекеттің құрылысына толық негіз бола алмады. Саяси өзгерістер жасауға, реформалар жасауына құқықтық негіз болып табылмады. Сондықтан жаңа конституция қажет болды. 90-шы жылғы конституцияда мына адам құқы жөніндегі неде параграфтар толық болмаған. 95-ші жылы бүкіл анау халықаралық пактілер бар, шарттар. Содан тура алып кіргізген ғой. Өйткені анау француздар да көмектесті, басқа мемлекеттерге де көмектесті. Қазір міне Еуропа кеңесінде Венецианский комиссия деген бар. Ол Венецианский комиссия ананы келіп халықаралық шарттарға, стандарттарға қарағанда, ол айтып отыр, біздің Еуропа кеңесіне, Еуропа одағына бәрдеріне сәйкес келеді, халықаралық стандарттарға сәйкес келеді. Мына конституциямыз бәр әлемдегі стандарттарға адам құқы жөні болсын, басқасардың келіп тұр. Еліміздегі саяси өзгерістер орай конституцияны қайта қарау керек болды. Елбасы бастамасымен арнайы сарапшылар тобы құрылып, әлемнің озық елдерінің конституциялары зерттелді. Ізденіс географиясы да ауқымды болатын. Еуропаны, Азияны, солтүстік және Латын Америкасын қамтыды. Бұл іске ғалым саясаткерлермен қатар елбасы да етене араласты. Салық Зиманов, Сұлтан Сартаев, Қайрат Сапарғалиев сынды қайраткерлер заң жобасын талқылауға белсене араласты. Қала елдің конституциясы талданып, олардан конспект әзірленді. Нәтижесінде тәжірибе жинақталды, жаңа конституцияның жобасы жасалды. Мысалы, елбасының естеліктерінде жазылған, екі аптаға демалыс аламын, 20-ға жуық мемлекеттің конституциясын қарап шықтым. Жаңағы конституциясын жобасын жазған ғалымдар, жазған практиктар тұрақты конституцияны талқылаған кезде елбасы өзінің пікірін өте жетік жеткізе білген. Кейбір жерлерде заңгерлер өзара келіспей дау туындаған жағдайда оны тоқтатып,
2-3 күнге қалдырып, 2-3 күннен кейін қайтадан келіп талқылап отырған. Сол кезде елбасы өзінің де білімін сомдап келіп, тағы да басқа мемлекеттерде жазылған нормаларды түсініп келіп, басқа заңгерлермен ақылдасып келіп отырып талқылағаны мәлім. 1995 жылғы конституция тақыр жерде пайда болған жоқ. Ол егемен Қазақстанда конституциялық құрылыс орнату үшін бұрыннан жинақталған тәжірибелерді, сондай ақ біздің жағдайымызға сәйкес келетін ең прогрессшіл шетелдік тәжірибелерді барынша толық пайдаланған еді. Сондықтан да кім де кім еліміздің негізгі заңының рухы мен маңызын терең түсінгісі келсе, оны жасаудың, қалыптастырудың тарихын жақсы білуі керек. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Қазіргі қолданыстағы конституцияның негізгі қарқасы дейді, негізін елбасының өзі қалаған. Сол әр бір тарауын өзі қарап шыққан. Сонда содан барып айтуымызға да болады, тұңғыш президентім елбасымыз осы қазіргі конституцияның негізін қалаушылардың бірі десек артық айтпаймыз. Ол бүткіл әлемдік тәжірибенің бәрін жинақтап осы қазіргі біздің саяси жүйені қалыптастырды. Кез келген саяси жүйенің негізгі тірегі тағы да ол конституция болып есептелінеді. Қазіргі қолданыстағы ата заң 1995 жылы 30 тамызда бүкіл халықтық референдум арқылы қабылданды. Құжатты талқылауға 3,345,000 адам қатысты. Қазақстан халқы тарапынан 31,886 ұсыныс түсіп, оның 1,100-і конституция жобасына енгізілді. 95 жылғы конституция жобасы дайын болғаннан кейін халыққа ұсынылды. Халық ол кезде толығымен қарап, өз пікірлерін айтып, көптеген өзгерістер енгізді. Халықтың да талқылауға қатысуы өте белсенді болған. Ал менің өзім ол кезде жаңағы заң мамандығында оқып жатқан студент болдым. Бізде студент ретінде заң мамандығын игеріп жатқандықтан тұрақты оқып, біліп, пікірлерімізді сабақта талқылап айтып, шамамыз келгенше жазып жіберіп жүрдік. Сондықтан мен халықтың өкілі ретінде, биліктің өкілі емес, ол конституцияға барлық халықтың, көз ашық азаматтардың көбі атсалысты деп санаймын. Сондықтан бұл конституцияны біз халықтың конституциясы деп толық айтатын мүмкіндігім бар. Жалпы халықтық референдум арқылы қабылданған ата заң жаңа саяси мәдениетті қалыптастыруға ықпал етті. Ел конституциясы экономикалық қана емес, саяси өзгерістер жасауға мүмкіндік берді. Қазақстан демократиялық институттар әрекет ететін, азаматтардың құқықтары мен бостандықтарына кепілдік берілетін елге айналды. Қазақстанның ата заңы әлемдегі ең жас конституциялардың бірі. Адамзаттық құндылықтарды дәріптейтін ең үздік 50 конституцияның қатарына енеді. Елдегі тұрақтылықты қамтамасыз етуде ұлттар достығын нығайтуда ата заңның орны айрықша болды. Ұлтаралық мәселе заңда тайға таңба басқандай айқын көрініс тапты. Ата заңға енгізілген тың өзгертулер қазақтың жариялылыққа бір табан жақын екенін халықаралық қауымдастықтың алдында тағы бір дәлелдеді. Құқықтық мемлекет құру жолында еліміз басқаны да батыстың да тәжірибесін ескере отырып қазақстандық бағытты таңдады. Бейбіт жолды таңдаған Қазақстанда ауылына қарап алалау жоқ, келбетіне қарап кемсу немесе нәсіліне қарап келемеждеу жоқ. Міне осының бәрі тәуелсіздік пен тұтастықтың кепілі болған конституцияның арқасы. Ұлтаралық келісім қайдан табылады? Иә, дінаралық келісім. Оның бәрі де 14-ші бапта жазылған. Бәрі де заң мен соттың алдында тең. Содан кейін ұлтаралық келісім, дінаралық келісім, ол ұлттық қауіпсіздік мәселелер. Оның бәрі де бірінші орында тұр. А сыртқы саясат қарасаңыз, бізде тура жазылған конституцияда біз принциптерді, халықаралық құқық принциптерді, халықаралық қарым-қатынастар принциптерді бірінші орынға қойып отырмыз. Онда жазылған бейбітшілік саясат Біріккен Ұлттар Ұйымында құрметті деп санайды. Өйткені көп нәрселерді бейбітшілік деп айтсаң, сонда біз бардық та айттық, біз ядролық қарудан бас тартамыз. Біз осындай саясат жүргіземіз. Өйткені Сирияда болып жатқан нәрселерді қарасаңыз, Сирия кімдер сол конфликтке қатысқан кісілер кімді айтты? Ана жаққа бармаймыз, басқа ол шетелге де, Женеваға да бармаймыз отырғанға дейді. Біз келіп Астанада қатысқымыз келеді. Өйткені олардың мынандай көзқарастары халықаралық қатынастарға бізге әскері пайдалы, біз оларға сенеміз деп. Ол да бәрі сол конституциядан өзінің несін алып тұр.
құрметтей отырып сенім білдірді. Соның арқасында Қазақстан ОБСЕ-ге төрағалық етті. Ислам ынтымақтастық ұйымының жұмысын ширатты. Аймақтық қана емес, еуразиялық идеяның сөз жүзінде емес, іс жүзінде интеграциялануына ықпал етті. Жаңа конституция мен жаңа белестерді бағындыра отырып, елдің экономикасын өрге сүйреді. Осы конституцияның нормаларын бәрін сақтай отырып, өзімізді әлемдік қауымдастыққа мойындаттық. Әлемдік қауымдастықтың біз мойындаған сол, біз 1997 жылы Қазақстан 2030 деген стратегиялық даму қабылдадық. Бұған дейін мына посткеңестік мемлекеттердің бірінде де болған жоқ бұл. Сонда мен ғалым ретінде, саясаттанушы ретінде мына қарап отырам, сосын сараптама жасап отырам. Сонда ресейліктер бізге күлді. Бұлар бүгінгісін ойламай 2030-ға дейін жоспар жасап отыр деп. Сол жоспарда біз бүткіл елдің дамуын траекториясын айқындап алдық. Бұл бір. Екінші, осы 2030-ның арқасында біз бірлігімізді сақтай білдік. Ода бәрі жазылған. Одан кейін біз 2000 осы стратегиялық документімізде біз осы елге қалай инвестиция тарту, соның бәрін түгел көрсеттік. Соның арқасында міне бізді әлем таныған мемлекет болдық. Еліміздің басты саяси құжатының негізі адам өмірін сақтау және оның құқығы мен бостандығына нұқсан келтіруге жол бермеу. Мәселен, 3-ші бапта мемлекеттік биліктің бірден бір бастауы халық деп жазылған. Яғни, ата заңда адамның негізгі конституциялық құқықтары мен бостандықтарына кепілдік беріліп, оларды қорғау механизмі қамтамасыз етілген. Конституциямызда 9/98 бап бар. Қазіргі таңда бұл конституцияның ішінде көзделген баптардың жүзеге асырылмағандар жоқтың қасы. Демек, конституция жұмыс жасайтын конституция. Сонымен қатар, бұл конституцияда көрсетілген әрбір, және мен айтып кеткен құндылықтар, адамзаттың құндылықтары, бұл өзінің әлеуетін жойған жоқ. Пандемия кезінде де байқадыңыздар. Мысалы, шетелде жүрген азаматтарымыздың пікірлері болды. Тіпті кейбір әлеуметтік желілерде жазды. Біздің паспортымыз қаншалықты құнды? Қазақстан Республикасының паспорты қаншалықты құнды? Міне менің паспортым. Я Қазақстан Республикасының азаматын жағдай туындаған жағдайда еліне қайтарып әкелді. Барлық мемлекеттерден біз өзіміздің еліміздің азаматтықтарын алып келдік. Мына конституцияда жазылған ең қымбатты қазынасы ол адам оның әртемін қарасы, өмірі мен денсаулығы. Денсаулық бірінші орында тұр. Анау қазір айтып жатыр, білім саласы, бизнес саласы, кәсіпкерлердің саласы жоқ. Бірінші орында қазір мектепке балалар жіберу керек, бірінші орында денсаулық тұру керек. Енді денсаулық болғаннан кейін мына коронавирус ешкім күткен жоқ қой. Бірақ мен заңгер ретінде айтып отырам. Конституцияда жазылған бірінші орында біздің денсаулығымыз, өзіміздің ұлттық қауіпсіздігіміз сонымен байланысты болу керек. Оның бәрі де шын айту керек, тағы да содан алып тұр. Медициналық тегін көмек көрсету бойынша, немесе әлеуметтік жағдайы нашар адамдарға көмек көрсету, әлеуметтік нормалар тұр ғой, адам және азамат деген бөлімде. Осы нормаларға қаншама халық сілтеме жасады. Бұл норма қалай жұмыс жасайды? Әрине, үкіметтің тарапынан осы кепілдіктердің барлығын жүзеге асырды. Президент конституцияның кепілі екендігін көрсете білді. Сонымен қатар басына күн туған кезде, немесе ел болып біріккен кезде қай құжат біз үшін негізгі құжат? Біз үшін қандай жаңағы заңға сілтеме жасай аламыз деген сұрақтар туындады. Міне, конституция өзінің әлеуетін көрсетті. Әлі де әлеуеті зор деп санаймын. Қысқасы, ата заң сіз бен біздің өмірімізді сақтап, құқымыздың қорғалуына қызмет етіп тұр. Ал біздің тараптан әрине құрмет, жалпы заңға бағыну дегеніміз тәртіп, елді сүй оның заңына бағыну әр адамның азаматтық борышы. Заңды мойындау деген ол әнұран орындалып жатса, орнынан тұрып, кеудемізге қолымызды қойып, аузымызды жыбырлату да емес. Ол біздің сана сезімімізбен. Мысалы, заң неге қабылданады? Заң бұл бір жерге, бір аймаққа шоғырланған, жиналған тарихи халықтың жері, ұлт. Енді біздікі қазақ ұлттың жері.
ендеше соның мүддесі. Егер біз осындай жасампаз мемлекет боламыз, және де осындай мынау қазіргі саяси модернизация деген бар, осыдан қалмаймыз десе, осы конституцияның негізгі нормаларын қатаң сақтау керекпіз. Тек сонда ғана біздің еліміз осы жасампаздық қарқын жоғалтпайды. Сан буын ұрпақ алмасса да ескірмейтін, жыл өткен сайын жаңғыра беретін құндылықтар жинағы ата заңның алғашқы парағында «Біз ортақ тағдыр біріктірген Қазақстан халқы» деп жазылған. Ширек ғасыр бойы мемлекеттің алтын қазығы болған конституцияны басшылыққа отырып, Қазақстан аз уақытта айбар асқан қуатты бұлтқа, әлеуетті елге айналды. Күні кеше өзгенің тәжірибесіне сүйенсе, бүгінде басқаларға үлгі өнеге. Бұл барша халықтың ортақ жемісі, ортақ жеңісі. Өйткені еліміздегі ең басты құжат ата заңның авторы бүкіл Қазақстан халқы.